бір тренд видео түсіргенбіз. Көйлегім енді сәл пәл ашықтау, енді қатты ашықтау, сәл пәл деген ашықтық айтылған. Бүгін коллабты осы жігітпен түсіріп жатырмыз. Актер менмін. Ақшамның барлығын осы алды. Гонорар көп бізде. В общем, барлығы түсіріп тастаған трендті Ақтөре екеуміз ең соңында түсіріп жатырмыз ғой, трендтің соңы болып. Сторис тренд деген салшы. А? Сторис тренд деген саласың ғой. Аха. Трендімізге Иә, иә. лайк басып. Ойбай, өзің шөп тұрсың. Неге? Ұяламын мен камерадан. Мынау жарым екен ғой. Сол сөйтіп Арбатта жүріп ұялып, мына киіммен түсуге енді андай бір сексилау образ болу керек болды да. Сонымен, короче, осындай бір сестренкамның көйлегі бар еді, соны киіп алғанмын ғой. Сол сөйтіп біраз жүріп қайтамын деп аяғымды ойып алдым. Сонымен тик ток түсіріп жатырмыз, ар жақта Ерсағын жүр. В общем, осындай күніміз осылай өтіп жатыр. Қазір еще бэшопқа бару керек. Не, бірдеңе айтпайсың ба? Не болып жатыр өміріңде, қандай жаңалық болып жатыр? Өмірде ма? Мхм. Жалғыз басты еркекпін ғой. Жалғыз басты? Иә. А, жалғыз басты ана деген сияқты естілді. Жаман деген. Жаман естіледі екен. Жалғыз басты еркекке көмек керек жоқ па деп. Салып жүріңіздер, міне, мына жігіт бойдақ әлі, басы бос, фигурасы мощный, так что 12 мүшем түгел. Алып кетемін дейтіндеріңіз тезірек алып кетпесеңіздер, сүр бойдақ. Да дегенсің. Террасада отырмын, доброе утро деп. Там только что это увидел, радугу. Да, я туда пошел. Міне, шөптеге қаулап өсіп кеткен, садовник жоқ. Мына жақта біз Пәшпүнмен отырмыз, Пәшпүн екеуміз кішкентай тәттімен отырмыз. Қандай прекрасное утро! Мына бұзық болып жатқанын қараңыздаршы, ана бұзық болып жатқанын қараңыз. Қай барайын деп тұрсың, айтшы, қайда барайын деп тұрсың? Жүгіріп кетемін дейді ғой. Көтеремін сені, жүрегім. Мынаны суды ағызамын деп тұр ғой бұл да ананы. Басып көрсін ба? Ерасылдың жұмысы ана не, елкалардың үстіне сеппей шіріп кетеді. Мына жақ деген жаман қаулап өсіп кетті, ана газонды косить ету керек. Мына жерлер таки жасаған жоқпын, таки ничего не доделала. Ё-моё, мына жерлер өсіп ғой прям. Қатты өскен, иә. Мынаны қарасаңыздар, қалай өсіп кеткен, бірақ шегіртке, анау мынау жоқ жүр. Тут там есть мокрицы, муравьи, некоторые тараканы и... Тараканы? Какие тараканы? Ну как тараканы? Қоңыздар ма? Иә, қоңыздар сосын. Қай жақта бар, қай жақта бар? Көп жерлерде бар, я тут вижу. Екі баламның қасында бақытты болып жүріп күйімде не істеймін мен басқа, айтыңыздаршы. Мам, Ау. Фэмилиға жібересіз ба? Қайқа? Фэмили? Жоқ, сторисыма саламын. Ну что, мына жақта крапива өсіп отыр. Туяларым вроде нормально, ортасында бір шіріген Мама, жапырақтар тут бар енді. крапивы есть? Крапива? Крапивы нету вроде. А вот это крапива тут, который елка астында. Нет, это не крапива. Пойдем, пойдем. Тұр, тұр! Бір жерге тұрмай. Тұрмайды мына аяғын. Ей, Аяғым қалай жарылып кетті, ана каблукпен жүремін деп бүгін. апарып тастайын деп жатырмын, өйткені өзімнің біраз жұмыстарым көп болып, уақыт болмай жатыр бір екі күнге. Артта Ерасыл. Эй, всем привет. Даниял нянясымен. В общем, осылай бала шаға болып машинамен кетіп бара жатырмыз. Сосын мен сіздерге қазір бір күшті бірдеңе айтамын, бәріңіз қуанасыздар, прям күшті бөліскім келіп жатыр. Қазір тоқтап алайын, содан кейін айтамын. Косметологқа барып жатырмын қазір. Сосын еще тоже